менің әкем қаһарман. Көшеде қаңырып жүргенше қызыңа тәрбие бер. Осы үйдің еркегі сен емессің ба? Сен ғой. Неге сен осындайсың? Бұндай папа болғаннан болмаған жақсы. Нормал еркек болмасаң бар ма? Ана алуан аламды кетем де қалам. Әкесі қайтыс болған ба? Пешке деген обычный черт қой. Сен білесің не? Сен менсінбей отқан пешка? Ферзі болатын ат па? Чашки ойнайтын Амантай деген сен ба? Чашки емес ол, шахмат. Сіз ештеңе сезіп отырған жоқсыз ба? Осырдың ба? Сіздің басыңызға полный обследование жасадық. Болезнь ұрбаха дейді деп аталады. Бұл ауруға шалдыққан адам қорқу сезімінен толық айырылады. Не дюйма! Чупа-чуп, слава дай тұрсын ба. Шахмат, там айырып жүрем ол несе. Бухым, вагон дейді ол, да? Балам, көзімше мен позор түтесің, а? Мынау кімнің бұл башы? Әкімшіліктің атынан өзіңізге алғыс білдірейін деп келіп ек. Мыналар жаман асыз ғой. Құтты болсын! Братан! Бәрі дұрыс па? Немене қиналып отырсың? Запор болып қалғансың ба? Амантай, тұрсайш. Маған ертеңгі ашық сабаққа менің әкем қаһарман тақырыбына шығарма жазу керек. Менің әкем чмо деген тақырыпқа шығарма жаз. Мен саған том-томмен айтып беремін, бес аласың. Сенің қатының аузын ашып тұр ше. Қорғасын деп тастау керек, үні шықпайтындай қылып. Ақсақ құландағы домбар ұқсатып бар ғой. Не деп тұрсың сен? Саған андай Амантай ұнамайды, томнан андай Амантай ұнамайды. Неге де саған ұнап сен? Ол кісі психическое обострение жиі болып тұр ма еді? Түсінбедім. Сен кімсің? Амантай. Бап! Жоқ, сен Амантай емессің. Менің папам тигр.